Тағдырдың тәлкегін тартқан адамдар аз емес. Бірақ өмірдің ағысына қарсы жүзген азаматтарымыз қандай да болсын құрметке лайық. Әсіресе мүмкіндігі шектеулі адамдардың өмірге деген құлшынысы ешкімді бейжай қалдырмайды. Олар қол жайып қайыр сұраудан аулақ. Керісінше еңбекке деген ынтасы тауға барады. Мәселен, Түркістан облысында жыл басынан бері осындай 30 адам қайтарымсыз грант алды, кәсібін ашты. Көпке үлгілі болған істі тілшіміз айтып берсін. Гүлжан Жантөреева 3-ші топ мүгедегі, бірнеше жылдан бері көз жанары дұрыс көрмейді, сондықтан тұрақты жұмысқа жарамайды. Алайда 7 баланың анасына қол қусырып үйде қарап отыруға тағы болмайды. Жолдасының да табысы мардымсыз. Сондықтан ол өткен жылы бастау бизнес жобасына қатысып 580 мың теңге көлеміндегі қайтарымсыз грантқа ие болды. Оған кондитерлік өнім пісіретін пеш пен үлкен тоңазытқыш және бұлғауыш сатып алыпты. Сөйтіп өзінің бала күнгі арманына қол жеткізді. Қазір енді интернет дамыған заман ғой. Онлайн телефон, жаңында YouTube деген сияқты онлайн оқимыз үйде отырып, үйде оқыса алмайтын аналар. Сол сабақ өтеміз мастер-класстарда телефонмен үйреніп жүрген, үйренгенім ғой. Жоспар осы әрі қарап одан кетіп дамытсам дегенім ғой. Ал Пазылбек Тұрсынбаев 2-ші топ мүгедегі, бауыр ауруына шалдыққан. Бірнеше жылдан бері ешкінің сүтін ішіп емделіп келеді. Алайда бір күні қып-қызыл ақшаға сүтті сатып алғанша сол ешкіні неге өзім өсіріп бақпасқа деген ой келді дейді. Содан бизнес жобасын әзірлеп мемлекеттік бағдарлама арқылы грант ұтып алған. Оған немістің 10 шақты сүтті ешкісін сатып алып, қазір қызығын да пайдасын да көріп отыр. Құдайға шүкір жақсы ішіп жатырмыз, сатып та жатырмыз. Негізі бұның сүті қымбат негізі. 700 теңге. Біздер 500 теңгеден сатып аламыз. Ауылдың халықтың жағдайына қарап та келіп үйдің заказ беріп алып кетеді айранын түстін. Құда қаласа енді көбейтеміз деген ойдамыз ғой. Өткен жылы Шардара ауданы бойынша өз бизнес жобасын ұсынған 115 азамат қайтарымсыз грантқа ие болды. Олардың басым бөлігі кондитерлік өнім түрлерін шығаратын цех, дәмхана, жылыжай, шаштараз, қақпа жасайтын орталық ашып, өз кәсібін жүргізіп отыр. Олардың арасында мүмкіндігі шектеулі азаматтар да бар. Биылғы жылға жоспар 70 азаматқа жыл басында жоспарланған. Тағы 68 азаматқа сұратып отырық. Грант алам деушілер көп қазіргі таңда. Электронный болған барлық құжат тапсыру. Жыл басында 20 азамат электронды түрде құжат тапсырып, комиссияның шешімі негізінде 20 азамат 24 миллион грант алды. Жыл соңына дейін 138 азаматқа грант береміз деген ниет бар. Биылдан бастап өз кәсібін ашқысы келетін азаматтарға берілетін қайтарымсыз гранттың көлемі ұлғайды. Бұрын 550 мың теңге алып келсе, қазір бұл сома 1 миллион 200 мың теңгеге жетті. Биыл Түркістан облысы бойынша 2765 азаматқа грант беру жоспарланып отыр. 1-90-да 300 адам қайтарымсыз қаражатқа қол жеткізсе, соның 30-ы мүмкіндігі шектеулі азаматтар. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, қорытынды жаңалықтар, Түркістан облысы.